Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мал ұрысы іс-шарасы аясында 1,5 жыл бойы іздеуде жүрген ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшесі ұсталды. Түркістан облысы полиция департаменті қызметкерлерімен 15-24 қараша күндер аралығында республикалық мал ұрысы жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Мұндағы негізгі мақсат мал ұрлығы қылмыстарының алдын алу, ашу, мал ұрлығы қылмыстарымен айналысатын адамдарды анықтау. Іс-шараның екінші тәулігінде облыс көлемінде 2 қылмыстық топ ұсталды. Жыл басынан бері облыста 214 мал ұрлығы қылмысы тіркеліп, өткен жылмен салыстырғанда 5,7%-ға төмендеп отыр. Өз кезегінде Түркістан облысының полицейлері мал ұрлығы көбіне тұрғындардың салғырттығы салдарынан болатынын жеткізеді. Яғни жайылымға малдарын қараусыз жіберудің соңы мал ұрлығының орын алуымен аяқталып жатады. Сондықтан полицейлер облыс тұрғындарына 3 жақты келісім жасау арқылы малды бірлесе бағуды ұйымдастыруға болатынын түсіндіріп, қауіпсіздік шараларын жасаңыздар деп ескерту жасады. Бүгінгі таңда мал ұрлығы қылмысы өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Оның себебі халықтың күнкөрісінің бірден бір өзегі, күнкөріс көзінің ол ауыл шаруашылығы жануарлары. Статистикалық мәліметтерге сүйене отыра, жыл басынан Түркістан облысы көлемінде жалпы 214 мал ұрлығы қылмысы тіркеліп, қылмыстың тіркелімі өткен жылмен салыстырғанда жалпы 5,7%-ға азайған. Оның ішінде орын алған мал ұрлықтарын 117 дерек ашылған. Сонымен қатар, он ай көлемінде жалпы 19 мал ұрлығы қылмыстарын жасаған қылмыстық топ құрықталып, олармен жалпы 70 дерек мал ұрлығы қылмыстары қатыстылығы дәлелденіп, сотқа жолданды. Ал ұрланған жалпы 1317 мал басының 411-і мал иелеріне қайтарылды. Аталған іс-шара бойынша Түркістан облысы полиция департаментінен 300-ден аса және мынау ветеринария саласынан 30-дан аса қызметкерлер бөлініп, жұмыстар атқарылды. Атқарылған жұмыстың 2 күндік нәтижесінде мынау мал ұрлығы қылмысымен айналып жүрген 2 қылмыстық топ құрықталып, олармен бұрын-соңды жасалған 5 мал ұрлығы қылмыстары анықталып, тергеу амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ, мынау жедел іздестіру шаралары барысында 1,5 жыл шамасында мынау іздеуде жүрген, яғни Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы және 268-ші бабы бойынша, яғни мынау ұйымдасқан қылмыстық топ ретінде іздеуде жүрген бір тұлға Қызылорда облысы мынау Байқоңыр қаласында бой тасалап жүрген жер анықталып, құрықталды. Бұл бағыттағы жұмыстар полиция қызметкерлерінің күнделікті күн тәртібіндегі жұмысынан тыс қалмай, ары қарай нәтиже жұмыстар жоспар түрінде атқарудамыз.